Қармақшы ауданының әкімі Сұлтан Мақашев Қостанайда болған республикалық пәндік олимпиада жүлдегерлерін қабылдап, құрмет көрсетті. Айта кетейік, республикалық пәндік олимпиада үстіміздегі жылдың наурыз айында өткен болатын. Білім бәсекесінде қармақшылық өрендер топ жарды. Олардың ішінде нөмірі 26-шы мектептің оқушысы Әскербек Бүркітбайұлы тарих пәні бойынша 2-ші орын алса, нөмірі 208-ші мектептің оқушысы Надежда Тен қазақ тілі пәнінен 3-ші орынға ие болды. Сондай-ақ Байқоңыр қаласындағы нөмірі 272-ші мектептің оқушысы Айдана Ғалымжанова да республикалық олимпиаданың жүлдегері атанды. Ол алған білімдеріміз, өздеріміздің еңбектеріміз. Үштен отбасында соны бүгінге бағдарлар отырған ата-аналарымыздың еңбектері әрине қомақты, ең үлкен еңбек ұстаз сіздердің апайлары мен ағайларының үлкен еңбектері солардың тынымсыз ұйқысы, тынымсыз сіздерге жағы берген білімдерінің арқасында оны қабылдайтын бала болса жалықпайтын мұғалім бар екенін түсінгеніміз керек. Үздік оқушыларды қабылдаған аудан әкімі Сұлтан Мақашев ел болашағы білімді жастардың қолында екендігін айтып, оларға үлкен сенім артатындығын жеткізді. Сондай-ақ білімді шәкірт тәрбиелеген ұстаздар мен ата-аналары да алғаусыз алғысын айтты. Мен бұл жетістігімді екінші мәрте қайталап отырмын. Мен бұл жетістікке ұстаздарының берген біліміме өзімнің ізденісімнің арқасында жеттім. Мен осы алдағы ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары балл жинап, алтын белгімді қорғап, өзімнің қалаған жоғары оқу орныма грантқа түсуге ниетім бар және бұл алға қойған мақсатымды орындайтыныма толықтай сенімдімін. Ұлтым кәріс болса да қазақ тілін жақсы меңгергенмін деп ойлаймын. Бірінші бүгін аудан әкіміміздің Сұлтан Ысқақұлының қабылдауына келдік. Сұлтан Ысқақұлына алғысымды білдіремін. Және де 108-ші орта мектептің ұстаздарына, әсіресе өзімнің қазақ тілі пәні мұғалімі Гүлмира Мырзағалиқызына алғысымды білдіремін.